Білім бар жұрттар тастан сарай салғызған, айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызған деп 19-шы ғасырдың соңында Ыбырай Алтынсарин қазақ жастарын осындай өнерлі һәм білімді болуға шақырған. Арада бір ғасырдан астам уақыт өткенде қазақ елінде салынған сарайлар әлемнің ең сәулетті ғимараттарының қатарына қосылды. Иә, келісті де асқа құрылыстар елдіктің бір белгісі деп саналады. Ендеше бүгінгі елдік мұратқа елеулі үлес қосқан мамандар Ой толғау студиясының төрінде отыр. Олар халықаралық сәулетшілер академиясының мүшесі Сағындық Жанболатов пен сәулетшілер одағы Астана қалалық филиалының төрағасы Серік Рүстембеков. Армысыздар. Ағалар, қош келдіңіздер. Хабарға. Көңіл күйлеріңіз жақсы ма? Бәрі жақсы, рахмет. Екеуіңіздің өмірбаяныңызға сәл үңіліп қарап шыққан кезде түсінгеніміз, біреуіңіз осы Есілдің жағасына, біреуіңіз Қорғалжының қасиетті даласында өсіп өнген ұрпақ екенсіздер. Жалпы естеріңізде бар ма? Осы өңірге, осы өлкеге тән бір тарихи ескерткіштер, мазарлар, немесе баяғы батыр бабаларымыздан қалған, соларға арнап салынған мазар ескерткіштер, сіздер ер жетіп ес білген кезде қиратылып қалды ма әлде бәрі? Серік аға. Бар. Қазір де жаңағы осы Қорғалжының осы қалаға келер жолында, сол жағасында баяғыдан жаңағы атышулы Ботағай деген жер болатын. Соның жаңағы енді бұдан енді 5 жыл бұрын жаңағы енді орында жаңағы тарихшылар қазба жасап, 2 жыл болды оның қабырғасын, іргетасын көтеріп, қазір бұрынғы қалпына келтірді. Бұл жаңағы енді бұл ғимарат кезінде академик Марғұлан зерттеген. Оның алдында жаңағы Шахматов деген бір осы тарихшы зерттеуші соның суреті қалған. Ол жерде Шоқан Уәлиханов кезінде болып, ол да суретін қалдырған. Соның жазбаларында қалған. Ол енді сол 14-ші ғасырдың ескерткіші. 2010 жылы біз әп-әдемі ғимарат таптық. Оны білмейміз. Мавзолей ма, жай ғимарат па. Оның сырты бәрі безендірілген тақтайша түсті, әрті түстіпен, ой өрнегімен, жақсап істеген ой өрнегімен. Ондай тастар сырттан істеген. Неде бар? Жаңа біздің Түркістанда бар. Шығыстық сәулет өнеріне тән. Да, ұқсайды. Но бір жағынан ой өрнегі, мен ойлағам, оны жаңа бәрін тастарда әкелді жаңа бізде оңтүстіктен деп. Жоқ, ол осы жерде істеген. Жанда айтып отырмын ғой, жанда пештері бар екен. Осы жерде тұрған адамдар істеген. Неге айтамын? Бұл сол Қорғалжыннан табылған. Қорғалжыннан адамдар істеген. Бұдан хабарыңыз жоқ па сіз? Неге? Біз кітап шығардық ғой. Неге? Дұрыс, оның жаңағы мысалы осы ертеде шалдардан естейміз. Жаңағы осында келе жатқанда осы екі сондай тамаша бір зират тұратын. Көк күмбезді деп жаңағы аталарының айтқан. Енді мыналар жаңағы соның қалдығы табылды ғой. Қалдығы табылғанда енді бұлай зерттеушілердің айтуы бойынша оны жаңағы жарып жерген әдей. Бірдеміз деген жарып жерген. Өйткені жаңағы айтып отқан ой өрнектері, бөлшектері жаңағы шашырақ біткен. Мысалы, иә. Мен түсінгенім қазір бір жүйе болған. Сәулет жүйе, өнер жүйе, құрылыс жүйе. Кірпіштері, мен үйімде кірпіштер бар менде. Мына Ботағайдан бір кірпішті алдым, неден алдым, ана оңтүстік Қазақстаннан әкелдім. Бәрі көлемі 25-25 сантиметр, биіктігі 5 сантиметр. Жақсы шықты тастар түсті. Түстіпен. Сосын бір жыл өткенде 2011 жылы оқимын караванда. Екі босыз жанын тапты. Тоже сырты безендірген. Мен ойлағам, осыны тоқталады, ана жақтан болмайды. Қолыдан алыс қой. Көрдіңіз бе қалай? Яғни бұл Қазақстан бүкіл өлкесінде жүйелі түрде бәрі болған. Сосын екінші мен айтатыным, осында жаңа Россия империя келгенде жаңа айтып отырмын ғой, нені ғимараты сындырыпты, үстінен трактормен басыпты, бытшытылған. Аналар да бәрі сынып атқан. Біз қазір тарихымызды қайтадан көтеру керек, түсіну керек. Неге қазір мынандай Сәке деген басқа сәулетшілер шығарып жатыр? Неге көшпеншілік халық
бұндай жақсы астан салып атыр. Ез бізде өнер болмаса, білім болмаса, бәрі бізде болған. Дұрыс. Жақсы. Енді осы кешегі тарихқа үңіліп бір ата-бабамыздың осы өсіп өнген жерінде Астанада тегін жерге салынып жатқан жоқ екендігі туралы, тарихи маңызы бар дүние екендігі туралы айтылып отыр ғой. Дұрыс. Сағындық аға, өткен жылы сіздің бір еңбегіңіз ескерілді. Кәдімгі мемлекет тарапынан мемлекеттік сыйлық алдым. Мәңгілік ел аркасы, иә? Рахмет. Жалпы осы мәңгілік ел үлкен ескерткішін салуда, дүниеге келуде жалпы жан сарайыңызда қандай бір өзгерістер болды? Көз алдыңызға қалай елестеді бұл дүние? Мен екі вариант істедім. Бір вариант классический, классика дейді. Екінші қазақтың нағашпен істедім. Сосын енді қатысқанда соны бәрін дайындап қойдық. Где-то 12 айтып отырмын, 12 фирма. Соны жібергенде өзі бізді президент өзі таңдап алды біздің проектті. Сосын таңдағасын біз оны жобаны жақсап істеуге бастадық. Оның тарихы терең ой болу керек. Сол, чтобы бәрі ой дұрыс болсын, аты былай болды жаңа триумфальный арканы. Қазақстанның 20 жылына ескерткіш деп ат қойды. Қазақстан тәуелсіздігіне 20 жыл деп. Сосын ойлап-ойлап жаңа мәңгі ел деген сөзден бастадық, сосын мәңгілік ел деп қойдық. Серік аға, есімше сіздің атаңыз қажылыққа барған екен, иә? Қажылықта жүріп, өзі көшінен адасып қалып, Пакистанда бірнеше жыл тұрған дейді. Е, ондай аңыз бар. Осы туралы айтып беріңізші. Аңыз ба, ақиқат па? Енді өз естігенімді айтамын. Біреулерден естідім осы жақындардан. Шынында жас кезінде жаңағы осы біздің елде жаңағы осы қорғалжының ар жағында қыр жақ дейді. Жақсы көң, жаман көң деген өзендер бар. Сол бойында жаңағы біздің ата-бабамыз тұрған, жаңағы сол жаңағы Рүстембек атамыз. Біздің руымыз тінәлі дейді, тінәлі бес болыс дейді. Сонда жаңағы осы Астана төңірегіндегі бес облыста жаңағы осы тінәлілер болыс болған. Соның ішінде жаңағы атақты болыстар жаңағы Ахметжан. Сол заманда жаңағы сол заманның белсенділері жаңағы қаражаты барлар Мекеге барады ғой. Сонда жаңағы бірінші рет Мекеге барғанда менің Рүстембек атам соған жаңағы енді былай күтуші болып, көмекші болып бірінші рет сол қажылыққа барған ғой. Сонда жаңағы жолда жаңағы енді адасып қалыпты. Адасып қалып жаңағы сол жерде қалған ғой. Қажылыққа бара жатқан кезде жетпей. Оны жаңағы кетеді, керуен өз бетімен қайтады. Сосын жаңағы енді екі жылдан кейін жаңағы тағы бір керуен еткенде жаңағы біреу айтады, осындай сендердің адамдарың осында жүр деп. Сонда қосылып соларға қажылыққа барып бірінші рет жаңағы қайтып, одан кейін жаңағы өз қаражат жинап, күш жинап жаңағы тағы екі рет қажылыққа барыпты. Рүстембек. Ал Рүстембектің ағасы Мырзадәулет деген жаңағы сол Қылыш Ахметжанның жанында жаңағы әгі мазарлы бар ғой. Соның біразын сол жаңағы Мырзадәулет атам жасаған. Мырзадәулет атам жаңағы сол ұста болған. Жаңағы енді былайша қазіргі сөзбен айтқанда сәулетші болған. Сол жаңағы соның құрылысын, сол ғимараттардың, мазарлардың құрылысын басшысы болып, сол жаңағы сол төңіректегі біразының сол жаңағы сол жұмыстарын басқарған. Маған жаңағы ағайындар айтады, мінекей сенің атаңның өнері саған жұққан деп. Жаңа айтып отырмын, осы құрылыс жағында жаңа не зираттар, мазарлар өте өнері әртүрлі. Дөңгелек бар, төртбұрышты бар, екі күмбезді, үш күмбезді. Мен таңғалам, осы аймақта өте керемет, мен сөйлеп отырмын, өте керемет, әртүрлі болды. Онда мен сұраймын, қалай салдыңдар? Ол жақта проекция жасаған жоқ. Бір шалға айтады, оказывается, макет сенде екен, мынандай. Соған қарап салады екен. Қызық қарап отырмыз. Серік аға, Сағындық аға, енді осы қажылық дін туралы сөз қозғалған кезде, енді міндетті түрде біздің бүгінгі сәулет өнерінің бір саласы мешіт құрылысы, иә?
оны біз айналып өте алмаймыз. Астанада асқақтап тұрған Әзірет Сұлтан мешітінің архитекторы Сағындық аға өзіңіз екенін біз білеміз. Орталық күмбез мұнаралар ішіндегі жаңағы енді Әзірет Сұлтан мешітінің ішінің кеңдігі қаншама халықтың сыйып тұрғандығын бүкіл қазір Қазақстан жұртшылығы біледі ғой. Енді осы жобаға араласу, жалпы дүниеге әкелу қиынға соққан жоқ па? Тапсырмамен бізге осы Әзірет Сұлтан, Әзірет Сұлтанға 5000 адам сиятын болу керек. Но бір жанан мен өзім бұл бірінші мешіт емес. Біз қазіргі етті 10 шақты мешіт салдық, проект жасадық. Сонда мен түсінгенім 5000-ға кішкене адам жиналғанда бір 10000 сесі деп алдында бұл жаңа жобасы өте ерекше. Алдында адам кіреді, жиналатын жер. Сосын орталық зал, орталық залы 5000 сияды. Алдында 4000 сияды деп істедім мен. Кең болсын деп. Вот. Бірінші, екінші нақышты қарағанда біз алынды тұрған қандай сәулет? Жаңа Өзбекстанның стилі. Мына жаққа қарасаң жаңа татардың стилі бар. Кавказдың стилі бар. Сосын біз ойладық, енді егеменді қалдық. Енді өзіміз еркімен, ешкім бізді қолдан ұстап тұрған жоқ. Енді қазақша істейік деп соны көп жұмыс жасадық. Мен жалғыз емес, біздің кетті 10 шақты сәулетшілер, бәрі кітаптарды зерттеп, бірінші үлгі алғанымыз Тадж Махал. Қараңыз Тадж Махал. Тадж Махалды ол бүтірік халық істеген, оны білеміз ғой енді. Екінші Ходжи Ахмет Ясауи. Но Ходжи Ясауи Азия стилі ғой. Сөйтіп ойланып, бәрі ақ істедік. Бәрі ақ. Ой өрнегін қараңыз 70% ой өрнегі қазақтікі. Басқасы арабша. Дін араб жерінен келді, оны да ұмытпау керек. Соны екін қосып, формалары, портал дейміз, формасы ұқсамайды, өзіміз істедік. Және мұналарды өзіміз істедік. Мен айтатыным, бұнда бұл ғимарат бірінші қазақты, нақты қазақ стиль. Қазақтың өзінің архитектурасы, тумасы. Қазір бірінші тумасы деп санаймын. Оны көмбезді керек болса мен айтып беремін. Неге кебетеді? Ой, сәке, мен Құсайды анаған ұсайтым етім. Біз оны жай салғымыз ғой қолды шималап. Біз оны бәрі ойланды, қалай істеу. Бір екінші алыстан қарағанда Қазір Сұлтан ақ сияқты. Жанына келсеңіз, әртүрлі түс. Түс. Қазақтар киіз алсаңыз, сырты жаңа сұры сияқты ғой. Сырты да жайнап тұрады боз үйде, а ішіне кіресің қандай керемет. Қазақтың қыздарын киімдері қандай. Сондай әтті ақшыл, жасыл түстерді ішіне келтірдік. Шында сырты да сөйтіп жайнап тұр. Арсында осы аппақ сияқты. Мына намаз бөлмесі керемет, я? Күрделі құрылыс екендігін енді түсінген адам біледі ғой. Енді осының айналасына тағы да тұрғын үйлер салынып жатыр, мына Хайвилл құрылыс. Осы біздің әдемі жаңағы өзіңіз айтып отырған адамның көзін тойдырарлық Әзірет Сұлтан мешітінің еңсесін басып тұрған жоқ па? Ана сүреңсіз басып қорқа үйлер сәйкес айтады. Басып тұр. Жоспарда жоқ дүние ме, әлде бар дүние ме? Масштаб кішкене. Жоқ енді көрінбей қалған сияқты, ана биік-биік. Жоқ, неге? Жаңағы отырған жері кең, алаңның бір шетін ұстап отыру. Жаңағы енді былай тым солы басып тұр деп айта алмаймын, бірақ та жаңағы кішкене былай бет бейнесі ерекше. Бір-бірімен жараса қоймайды. Иә. Жаңағы енді көлем жағында ол жаңағы дауласуға болады. Бірақ та жаңағы мынау бет бейнесі жаңағы бір-біріне жарасымды емес деп жаңағы оның көзге түсіп тұрған нәрсе ғой. Енді ол түсінікті. Бұл қазір бұл мешіттің өзі ерекше болу керек қой, иә. Оның образы, мысалы, бейнесі. Мынау тұрғын үй. Әрине екеуі бір-біріне ұқсамау керек. Сіз Астанада Есіл жағалауының сәулетін жасадыңыз, иә? Иә. Енді айдыны бар қалаға бұл жағалау деген өте бір маңызды жер ғой. Сіз енді осы жобаны жасаған кезде не нәрсеге қатты сүйендіңіз? Қандай дүниені басты қалдыңыз? Сүйенгенде жаңағы ең бастысы бұл инженерлік проблема. Мен бұл жаңағы Астанаға 96 жылы келдім ғой, Алматыдан. Иә. Ең бірінші жұмыс осы бас жобадан басталды. Бас жобаны жаңағы осы бір топты біріктестіріп, соны басқарып, бас жобаны басқарған мен едім. Ең бірінші. Сол бас жобаны жасап, жаңағы соған дайындық
кезінде со бірнеше инженерлік мәселе шықты, проблема былайша айтқанда. Сол енді қарапайым түсінік қандай ол проблема? Мысалы ол былай, тарихтан белгілі, осы Есіл тасығанда, мысалы, осы сол жағалауды алып кетеді. Сосын мынау Есілдің мынау ар жағында тұрған нұра, ортасы 30 шақырым. Екеуі бірге тасығанда екеуінің суы қосылып кетеді. А жаңағы нұраның тасыған суының көлемі мынау Есілдікінен 2.5 есе көп. Сондықтан жаңағы нұраның суы ауып мына жаққа қосылады. Сонда жаңағы осы қазіргі тұрған осы біз отырған жеріміз судың астында қалады. Осы қала Ақмола деп орнатылған кезінде де бұл жаңағы как раз сол жылы жаңағы сондай тасқын болып нұра мен Есілдің суы жаңа қосылып тек қана бір төбеде жаңағы бір бейіт тұрған Ақмола. Иә. Жалпы жаңағы мына жерге жаңағы жете алмай бірне сол жаңағы сол жерге жете алмай осы жерден жаңағы Ақмола жаңа бекінісін жаңа бірінші орыстар осы жерге неткен. Мынау жаңағы Есілдің биік жағасында. А былай жалпы былай стратегиялық жағдай ғой. Бір жағы нұра, бір жағы Есіл, соның ортасында жаңағы осы бекініс, орыстардың бірінші бекінісі орнатуға тиісті еді. Ол жер су алып кеткесін, мына жерге орнатты. Ал енді сол жаңағы мысалы судың көлемі керемет. Мысалы оның көзіміз 2010 жылы жетті. Өйткені ол кезде жаңағы ана жерде бір бөгет салып үлгердік, соның асты көлдерея болып кетті. Өзіңіздің идеяңыз болсын. Иә, жақсы. Сол жаңағы енді айтып отырмын ғой, бұл инженерлік идея. Жаңағы соны еске алып отырып, Есілдің суы тасса, осы жаңағы сол жағалаудың жартысы судың астында қалады. Ол жаңағы оған көзіміз жетті. Сондықтан соған жаңағы енді қандай шара қолдану болады? Қандай идея? Сонымен жаңағы айланысып, сол жаңағы шешімін тауып, сол шешімді іске жаңағы асырып отырмыз. Қазір қауіп жоқ қой енді ондай? Қазір ондай қауіп жоқ. Ең біріншіден жаңағы бөгет салынды. Екіншіден жаңағы өзеннің арнасы тереңдетіліп, кеңітіліп, жаңағы мысалы осы қаланың орталығынан шықты. Қазір қауіп бұл енді жалпы өзі қаланың ішінде 39 километр ұзындығы өзеннің. 39 километр. Оның әлі 15 километр әлі салынған жоқ. Сіңіз бе? Ол біткен жоқ. Бұл үлкен мәселе. Жаңағы осымен енді мен енді 18 жыл айналысып келе жатырмын. Біраз енді 25 километрдей бітті. Мысалы енді біразы бар. Ал енді жаңағы біріншіден жаңағы инженерлік проблема, а екіншіден жаңағы бұл енді қазаны қалаға кішкене бір көрік беру. Сәке, вот пирс салып жатыр ма? Кемелер жүретін. Бола ма? Қайықтар жүре ме? Қазір оны айтайын. Айтыңыз. Ол енді айтып отырмын ғой, біріншіден жаңағы сол инженерлік проблеманы шешу. Екіншіден жаңағы қалаға көрік беретін, су береді ғой, су береді, ағаш, табиғат. Мысалы, табиғаттың бір белгісі ғой бұл да, су деген. Жаңағы Тәңір берген. Соның енді жағалауын безендіріп, жаңағы адамдарға былай қыдырып серуендеуге ыңғайлы болуға. Оның үстіне жаңағы 2005 жылы жаңағы осы Есілден кеме жүргізуге. Соның концепциясын жаңағы елбасына көрсетіп, жаңағы оғысының батасын алып деген сияқты, ол жұмыста іске асты, бірақ та аяқталған жоқ. Қазір енді көрдіңіздер, жаңағы кемелер жүріп жатыр. Иә, бірақ та олардың әлі порты салынған жоқ. Иә. Уақытша орны бар сақтайтын, бірақ та жаңағы талай-талай өзінің инфрақұрылымы болу керек. Ол істелінген жоқ. Бірақ та жаңағы енді әрине, бұл өзен шағын өзен, бұл Ертіс емес. Иә. Ел емес жаңағы мынау Лондонда да Темза, оған жаңағы енді теңіздің кемелері кіреді. Бізде жаңағы жай енді жаңағы осы серуендеуге, қыдыруға, адамдарды тасуға арналған кемелер. Қазірдің өзінде жаңағы 10 шақты кеме жүріп жатыр.
жаңағы енді шынын айтқанда осында келген қонақтарға ұнайды. Өйткені кемемен келе жатқанда жаңағы қала басқаша көрінеді. Басқаша көрінеді. Басқаша. Көрінісі де басқаша. Біздің хабарымызда айтылған сөзден айныған жоқсыз ба деген айдар бар. Сағындық аға, сіз бір сұхбатыңызда былай депсіз. Отандық дизайнер сәулетшілер нысанның сыртқы бейнесіне көп мән береді. Олардың жобалары шетелдік архитекторларға қарағанда технологиялық тұрғыдан осалдау болып шығады депсіз. Экспоның басты нысаны қандай болады деген конкурс тұсында айтылған бұл пікіріңіз өзгерген жоқ па? Бір жай айтқанда біз біздің сәулетшілер біздің институт дайындалғанда мен тем техниканың жағынан техническасына шейін жаңа айтып отырмын ғой программалар бәрі оны дұрыс бермейді әлі. Сәулетшілер Америкада оқитын сәулетшілер және Францияда алсақ ол жерде Италияда өте жақсы дайындайды. Мен айтатыным кейбір сәулетшісі сыртын әдемілеп безендіріп ішіндегі жобаларын дұрыс істемейді. Ол біздің қазақстандық сәулетшілерге тән қателік қояды. Қателік бар онда, қателік бар. Менде де сондай болған. Өзімде мен сыртын жайнатып, андай бір айтқанда, қазір сәулеттің жай үй алайықшы, жер үй алсақ. Жердің ішінде қандай планы болу керек? Ана бөлмеден қалай өту керек? Соны қазір біздің өзім фирмада сәулетшілер қалай істейміз, не істейміз деп. Бірінші пример айтайын сізге. Қазақтың рестораны қандай болу керек? Иә. Қалай болу керек? Ешкім білмейді. Біз барамыз, ресторанға барамыз, мына жерде колонна тұрады, ана колонна тұрады, құдалар қай жерде тұрады, аны ешкім білмейді. Система жүйе жоқ. Соны біз ойлап отырмыз қазір. Ішіндегі планировочный решение, планировка. Оны дұрыс істемесек, қазақтың жаңа дәстүр салтын білмесек, ондай ресторан болмайды. Және қалай неке қою сарай қандай болу керек? Қалай істеу керек? Онда дұрыс істемейді қазір. Оны оқып, тоқып, жақсылап жобалар істеу керек. Бәрі Еуропа сияқты істейміз, или бір жерде бірдемені қалаймыз, соны қайтара береміз. Қазір қазақтар, қазақтың сәулетшілері өзінің жолын табу керек. Өзінің жолын таппасақ, онда бізде сәулет өнері дамытпайды. Жоқ, меніңше жаңағы бұл жауабың ішкі технологиясы не болса, инженерлік құрылым жөнінде. Білем. Оны құрылым жағынан айтқанда мен сізге айтайын, қазір бізде сәулет өнерінде арқашанда бізде жаңа шетелдік фирмалар келеді, біз олай фирма шақырамыз, жаңа технологияны пайдаланып отырмыз. Ол жағынан бәрі қазір Алла тағала бәрі жаман емес, үйреніп отырмыз. А жобалау жағынан айтып отырмын. Сонымен қосып отырмын ана ойыма. Яғни сыртқы келбеті әдемі, сұлу көрінеді, бірақ ішкі күрделі құрылысқа келген кезде қараңыз, вот үй 12 этаж, 20 этаж. Балконға шығарасың, балкон кішкентай, 60 см. Формаған істеген, бір жағынан ұзын. Керек жоқ кейбір сырты жайнап үшін соны сәулетшілер істейді. Любой ғимаратты алыңыз, мен өзім көріп отырмын. Серік аға, біздің Астанадағы ғимараттардың көбінде ұлттық нақыш жоқ қой. Тіпті таппай қаласың. Бұл неліктен? Осы жаңағы айтып тұрған сағындық сыртқы келбетке, сыртқы бейнеге көп мән береді біздің құрылысшылар, сәулетшілер деп тұрсыз, иә? Ал керісінше сыртқы бейнеде мен бір мән беріп жатқан ұлттық нақышқа сай келіп тұрған ғимаратты көріп тұрған жоқпыз. Шынын айтқанда бұл жалпы архитектура өнері, абстракт өнер ғой. Бұл жаңағы енді сәулетшілер жаңағы бояуы болса сала береді. Жазушылар ой пікір келсе жаңағы өз ойын қағазға салып, жаңағы оны тіпті баспадан шығаруға жаңағы қымбатқа түспейді. А біздің ойымыз, мысалы, таспен, мрамормен, темір бетонмен салынатын қыруар қаражат кететін шығарма. Солай ғой, иә. Сондықтан жаңағы енді біз өзіміз үшін емес. Бізге ставшысы бар, заказчик бар. Заказчик не дейді, соның ойынан шығаруың керек. Заказчик кім? Заказчик айтса мысалы міне. Тапсырыс беруші адам ұлттық нақышыңызды керек қылмай тұрса қайтемін дейсіз. Әрине. Ал қараңыз, жалпы мысалы үшін менің ойымша кез келген өнер иесі
ол тіпті ақын болсын, актер болсын, жазушы болсын, кез келген өнер дүниесі, архитектор, сәулетші болсын, кез келген өнер ұлтқа қызмет ету керек деген түсінік болу керек қой. Ұлтты алдындағы жауапкершілік жаңағы өзіңізді айтып отырған. Бұл архитектор болсын, немесе жаңағы ән айтып жүрген адам болсын, ұлттың әнін айтамын, ұлттың сөзін сөйлеймін, ұлттың құрылысын, ұлттың сәулетін сән қылып жасаймын деген жауапкершілік қайда қалады? Тапсырысқа жұмыс істей берсек, табыс тапқан жақсы. Бірақ ұлт алдындағы бір жауапкершілікті сезіну қайда қалады дегенім ғой. Бұл енді бұл дұрыс архитектура ма, сәулет өнері дейді, иә? Бір жаңағы бір ақылды адамның сөзі ғой. Қазір есімде емес кім айтқан. Бұл архитектура, сәулет, яғни бұл патшалардың өнері. И патшалардың үшін жасалынатын өнер деген сияқты. Өйткені жаңағы сөздің енді түбірі сол ғой, іс беруші, іс тапсырушы. Кім ақшаға, кім төлейді, сол жаңағы саған тапсырма береді. Түсініп па? Ал енді бұл сіздің айтып отқаныңыз, бұл өзіміздің жауапкершілігіміз, иә, жауапкершілігіміз. Бірақ та іс берушіге ол керек жоқ болса, сен қалай оған жаңағы қарсы әрекет жасап, немесе оның пікірін бұзасыз? Жақсы. Сіздің ойыңыз жаңағы. Мен ойым басқа. Жауапкершілік бізде биік болу керек. Мен айтамын, ол жауапкершілік емес. Бізде қазақтың сәулетшілері, біздің айтып отырмын, біз жалғыз қазақ ұлты емес қой. Бір жағынан институтта дұрыс сабақ бермейді. Қазақтың сәулетшілері қазақтың тарихын білмейді, қазақтың тілін білмейді, қазақтың өнерін білмейді. Ол не сезі өкініш. Енді айтылған сөзден айныған жоқсыз ба деген айдарымызды Серік аға сізге арнаймыз. Бұдан бірер жыл бұрын сіз былай деген екенсіз. Архитектор үшін ең маңыздысы өз идеясын қорғай білу деген екенсіз. Осы айтқаныңыздың маңыздылығы ойыңыздан өзгерген жоқ па ойыңыз? Не өзгереді? Егенде жаңағы енді қолмен жасағанды мойынмен көтер деген сияқты, жаңағы енді егер де өз ой пікіріңді дәлелдей білмесең, жаңағы сен әрқашан да ұтыласың. Біздің ой пікірімізді тек қана сөзбен емес, осы өнерімізбен, жаңағы суретпен, мысалы салынған ғимараттармен дәлелдеуіміз керек. Ал енді кейбіреудің мысалы көзқарасы әртүрлі ғой мысалы. Сіз мінекей мынандай костюм киіп отырсыз, мен мынандай киіп отырмын, иә? Мысалы, көзқарасымыз басқа, киімге, тамаққа, солаймыз ба? Енді бұл әркімнің еркі. А егер де мына біздің өнерге келсек, бұл ортақ нәрсе ғой, иә? Мен өзіме ұнағанды сізге ұнатуым керек, анаған, бүкіл халыққа ұнау керек. Оған жаңағы өте үлкен өнер керек, талап керек. Сіңіңіз ба? Сосын архитектордың айлап, жылдап, толғанып, толғатып, жасаған еңбегі жаңағы, иә? Соны бір әпсетті бір министр, бір әкім келіп, апыр-топырын шығарып, өзгертіп, бұзып тастаса қайтеді. Енді қайтесі, жаңағы ол... Бар ондай. Өйткені... Идеяны қорғай алсаңыз сол жерде. Енді... күштің алдында любой қандай идеяңыз болса, аяқтасына салынады. Противлома нет приема дейді ғой, сол сияқты. Айтқан ойыңызда кейде айнысыз ғой. Неге айнайым? Айнымайым. Ол жаңағы менің кредім, бірақ та жаңағы енді әрине күресу керек. Иә, іздеу керек. Шама келгенше. Но бірақ та мысалы байқап отырсыз ғой, иә? Осы Астанада ғимараттар жаңағы классикаға, оның үстінде жаңағы батыс Еуропаның жаңағы 18-ші ғасырдың классикасына жаңағы ұқсайды. Неліктен? Ол мен емес. Мынау емес. Іс беруші сол ұнайды мысалы. Мына ақырданың өзін көрмейсің бе жаңағы? Күмбез жаңағы ой өрнектелген іші сыртта мысалы. Енді елбасына тапсырма берген адам тапсырма берді, бірақ сіз оны өзіңіз жасап отырсыз ғой. Бірінші әріптестеріңізбен қисынын келтіріп, ымжымын білдірмей тігісін жатқызып дейді ғой қазақ. Оны түсінуге болады. Сіздің шеберлігіңізді салуға осы жерде болады ғой. Мен айтамын, мен де айтамын, қалай үлкен басшылар бізді қысса да, біздің өзіміз идеямызды, сәке айтқанда, қорғау керек.
неге? Кеше ғана мен айтып отырмын ғой, бірінші орын беріп, диплом беріп атыр. Итальянский квартал, ана квартал. Бағын айтса ертен, мен итальянский квартал бір күнде істеймін. Оны кітаптар толып атыр. Қазақтың сәулет ешкім істемей атыр. Енді жарайды, бір жобаны алдық. Біздің жаңа тапсырмашы керегі жоқ, идеяны бұзып атыр. Идея бұзып таса, онда жұмыстан істемеу керек. Оны қорғау керек. Оны тіл табу керек, бір жағынан түсіндіру керек. Бірінші күні жаңа біздің тапсырушы айтса, екінші күні кездесу керек. Мен неше сондай қиын уақытта бәрімізде болады. Сәкеде де менде де проектті бірінші тапсырушы адамға береміз. Сосын екінші не бар, қала құрылыс кеңес бар, оларда да өздерінің ой-пікірін былай істе, былай істе түртіп өтеді. Мен бір жаңа айтқаны Сәке дұрыс айтты. Бізде бірақ басшы болса ғой, бір бай болса, өзі бізді тыңдаса. Мен кейбірде соны тапсырушы болады, айтады, саған Сәке керек, қалай істесең істеңіз деп. Сонда мен қуанып қаламын. Мен рақаттанып істеймін. Істеп бергенде ол да сосын, ой, қалай жақсы істеңіз. Мен айттым, сіз маған тиісе берсеңіз, мен істей алмаймын жұмыс істеп. Дұрыс істей алмаймын. Мынаны мына жақ бұрышты былай істе, ойыңыз, пікіріңіз бұзылып кетеді. Жақсы. Әй, сен сол мешіттің жаңағы мысалы басқа вариантта болды ғой. Мысалы бұл жаңағы кішкене заманауи архитектура стилімен жасалған бір варианты болды ғой мешіттің. Сосын жаңағы осындай жаңағы классика түрінде тағы бір варианты болды. Міне болды, современный болды. Иә, иә. Ол ненің белгісі? Ненің белгісі? Бұл жаңағы енді мүмкін мынаны ұнатады, мүмкін мынаны ұнатады деп. Сонда жаңағы енді бұның өзінің ойы бөлініп отыр ғой. Жоқ. Бөлініп отыр ғой. Мен бөлініп отыр ғой. Дұрыс емес. Неге дұрыс емес? Мен айтайын, кейбірлер ойлайды, например, біз сәулетшіміз, да? Оны бір нақыш істейміз. Хай-тек стилі бар, жаңа классика дейді, андай дейді. Соны бір стильмен нақыш істеп кетсең, айтады, ой, мынау только бір өнерді біледі. Мен проект жасағанда әртүрлі стильмен істеймін. Конкурсқа екеуін шығардың ғой. Екеуін шығардым. Мен солай екеуін шығардым. Мен ананды, анау да дұрыс, мынау да дұрыс. Неге? Бәрін классика істеген дұрыс емес. Жаңа өнермен істеу керек, қазір заманмен істеу керек. Әсері ғана айтып отыр, идея біреу болса, ғимарат қалай екеу болады деп отырсыз ғой. Иә, соны айтып отырмын. Иә. А біз, мен сізге айтайын. Сен оны сату үшін. Жоқ. Қаласа мынаны алады, қаламаса мынаны алады деген сияқты. Қазір мен сізге айтайын. Бір біріңізге тоқтаңыз. Шындық сегіз, бақыт тегіз деген, білесіз ғой? Шындық сегіз деп. Шындық мешіт әртүрлі болу болады. Әрине. Сен түсініңіз, қазақтың сөздері бар. Түсінікті. Жақсы. Серік аға, қазір ол бір біріңізге сауал сұрақтарыңыз болса оғанда мүмкіндік туады. Мен тағы бір өзіңізге сұрақ қойғым келіп отыр. Алтын емел тауының бөктерінде қазақтың біртуар тұлғасы Шоқан Уәлихановтың жерленгенін бәріміз білеміз, иә? Сіз сол ауылдағы Шоқан мемориалдық мұражайының архитекторы ретінде біз жақсы білеміз. Осы архитектурасын, осы үлкен музейдің құрылысын жасау сіздің азаматтық парызыңыз ретінде Шоқан Уәлихановтың жеке тарихи тұлғасына құрметпен қарағандықтан ба? Әлде жаңағы тапсырыс немесе? Жоқ, ол енді турасын айтса, онда тапсырыс болды. Жаңағы сол совет заманында, сол 80-ші жылдың ортасында Рустем Абасович Сейдалин деген бір ақсақал болды. Ол жаңағы осы бір бірінші архитекторлардың бірі. Ол кезде ол кісі Қазақ СССР-ның жаңағы Гостройының төрағасының орынбасары болды. Сол жаңағы бір 4 жігітке жаңағы тапсырма берді. Вот мына жаңағы Шоқанның 150 жылдығы жақындап келе жатыр, соған бір жаңағы мұражай. Иә, бір мұражай жасау керек. Соның жатқан жерін жөндеу керек. Соған жаңағы енді Ибраев Бек деген жаңағы ол да белгілі бір сәулетші, сосын мен, сосын жаңағы енді ол бір жаңағы өзінің ұсынысына келді, мен әкелдім. Сосын қаратты ақыры айтты, жаңағы мұнда да біраз ой бар екен, терең ой бар екен, мұнда да бар екен, сендер бірігіңдер деді. Бірігіңдер деді. Сол жаңағы сол тапсырмамен біз бірігіп
жаңа сол жобаны жасадық. Сол қысқа уақытта жаңағы шағын ғана музей, бірақ толы жаңағы өзі өте ерекше шықты. Оның үстіне жаңағы осы халықаралық байқауда күміс жүлдеге ие болды. Ол 87 жылы Софияда дүниежүзілік сол биеналенің жаңағы сол күміс медалін алдық біз бар. Бәрекелді, сағындыға, сіздің алғашқы өз қолыңызбен сызған ғимараттың жаңағы құрылыс есіңізде ме? Қайсысы? Есімде. Басқа қалада шығар, бұл қалада емес. Жоқ, мен өзім Сәке институт бергеннен бастап жобаларда жұмыс істеп отырмын. Мен институтта мұғалім болып істедім. Сосын енді институтта жұмыс бітті. Ол уақытта қиын уақыт 90 жылы, 98 жылы бірінші қалада сейін Қазақстан музыкальная академияны ескі қалада. Сонда ол уақытта мен офиста болған жоқ, бір жай үйде үш сәулетші, соны бірінші істедім, сол есімде қалды. 98 жылдан бастап осы нақты жобалау компания аштып, сөйтіп істеп жүрмін. Мен сол 98 жылы оқу бітірген жылым. Тура сол сіз салған ғимаратқа мен жұмысқа келдім 20 жасымда. Сырты музыкалық аспапқа ұқсатып салғансыз. Оны былай болды. Ано Айман Мұсақажаева. Пианино дейді ғой, соны тақтаңыз. Айман Мұсақажаева бізде даже қағазда болған жоқ. Қолмен сыздық қой. Айтамын ғой, олақта бастап отырмыз. Реклама болды ма? Айман жақ скрипімен. Сол рекламада жатыр екен, мен сызып отырым. Соны сол арты ақ қой. Соны сол салдық, сөйлепті, соны жақ клавиші неге істедім? Маған сұраймын, сізге не керек, қандай идея керек? Ол айтады, президент бізге сыйлық берді, кішкенде пианино. Оның ішінде тұр екенін көрдім. Сосын ойлап отырым, рас рояль пианино, рояль дейміз ғой. Соны мен сыздым былай. Сол қолдан сызған идея сол шықты. Ол кезде қолдан сызған дегеннен шығады. Ол кезде бәрін дұрыс қолмен сызасыздар, қаламсаппен, карандашпен. Ал енді қазір, дәл қазір компьютерлік үлгілеу басталды ғой. Яғни қазір архитекторлардың жұмысы жеңілдеген шығар, қалай ойлайсыздар? Неге? Енді әрине жеңілдеп айтайын. Жаңағы енді шынында мен енді сол 72 жылы институт бітіргеннен бері жобалау институтында істедім мен Алматыда. 30 жыл сонда еңбек еттім. Әлі де қолмен сызасыз ба? Әлі де қолмен сызамын мен. Сағындығы, сіз ше? Бізді қолмен сызамыз. Бір айтқанда, білесіз сәулетші Заха Хадид деген марқым, ол кісі бірінші орын алады сәулет өнерінің ішінде, дүниежүзінде. Ол да қолмен сызады екен. Хабарымыздың келесі бөлімі, бір сауалым бар еді деп. Қазір бірінші сағындыға сізге мүмкіндік берейін деп отырмын. Серік Мырзаға бір жағынан бастығыңыз, бастығыңыз. Басшылыққа, замандасыңызға, әріптесіңізге қандай сұрақ қояр едіңіз? Совет өнерінде толып отқан проблема. Бірінші, өзім жаңа қазақ нақыш. Екінші, жайтының тапсырмасымен. Үшінші, біздің министрлігімен. Соны бәрін біз жиналып, қандай іс жасау керек, что бізге жеңіл болсын. Жаңа БИМ программа жағынан соны айтыңызшы, қалай сіз шешеміз осы вопросты? БИМ программа дегенде ол маған түсіндіріп жіберіңізші. Бұл енді 3D моделімен жасалады қазір жобалар. Енді соны жаңағы бізге бүгінгі жаңағы біздің архитекторлар жаңағы сол 3D модельдерді жасайды, қандай ғимарат болсын. Енді соны дамыту жөнінде жаңағы арнаулы бір программалар шықты компьютердің. Бұлай атасақ өте қымбат тұрады. Жаңағы жалпы дамыған елдерде, мысалы Сингапурда, ол жаңағы онымен 20 жыл, оны жаңағы енгізіп, дамытып, жақсы деңгейге жеткізген. Енді бізге жаңағы сол 20 жылға дейін жаңағы енді сол соған дайындық жыл өтіп жатыр қазір. Оны біраз талқыладық біз өз ортамызда. Қазір оқып отырмыз. Бірақ та жаңағы сол Сингапурда жаңағы мемлекет оған 120 миллион доллар бөлген. Мысалы жаңағы сонда жекеменшікті ғой бәрі жобалау фирмалары. Оларға 50% жаңағы программасын төлеген. 50% өздері төлесе, 50% мемлекет жүйесінен төлеген.
А бізде жаңағы көшіндер дейді, біз қалай көшеміз дейміз. Бізге, да. Я, үйткені, мысалы, бір орташа кішігірім бір жобалау фирма болса, онда тіпті болмағанда бір жеті мамандық бар. Жобаның ішінде жеті маман бар. Ең бастысы жаңағы. Архитектор, сосын жаңағы конструктор, сосын жаңағы сумен, канализациямен айналысатын, жылумен айналысатын, вентиляциямен. Тағы жаңағы электрикамен айналысатын, сметамен айналысатын. Сондай жаңағы, мысалы, кемінде жеті маман керек. Жеті маманға жеті программа алуын керек. Жеті программың әрқайсысы 5 миллионнан болса, мінекей. Өте қымбат. Иә, 35 миллион. Енді Серік аға, сіздің сауалыңыз. Сағындық мырзаға. Қашанғы осы жаңағы сол классика деп жаңағы осы күмбезбен мұналарды қаптатып жердің. Енді сен енді басқа ғимараттар көрсетін уақыт келген шығар. Мынау жаңағы заманауи жаңағы архитектураны жақсы көрем дейсің. А бірақ та жаңағы бұл ескі сарынмен сол жаңағы ұрып жатсың. Ой өрнектеп, күмбездеп. Жоқ. Иә. Не жоқ. Қашан көрсесің мынау жаңағы? Хай-текке, заманауи жаңағы жобаларға бастығыңыздың сұрағы батыл болады. Жоқ, ол кісі үйренген жолмен шауып бара жатсын. Жоқ. Кішкене бұрылмайсың ба былай қарай? Жоқ. Сол мен жүріп жатқан жолым, жаңағы қазақтың нақышы, ол қажет бізге, ол керек. 15-ші, 16-ші, 18-ші ғасырдағы орнына келтіріп, сосын қазіргі заманмен и болашақпен. Мен бәрін шөн істеп атырым. Менде қаз қарасаңыз 25 ғасырдың жобалары бар. Өзің көрдің ғой. Қазір мында барабай деп істеп атырым. Керемет ол. Орысша айтқанда космический архитектура істеп атырым. Оны мен қорықпаймын, ол маған ұнайды. Но бір жанан мынау қазақтың иісі, қазақтың бұрынғы өтпеген жолды өту керек. Сонда ғана біз дамытамыз сәулет өнерінде. Мына Астананың болашағында қандай ғимараттар болу керек деп ойлайсыздар тағы да? Астананың ажарын аша түсетін, көркін аша түсетін қандай ғимараттар жетіспей тұр деп ойлайсыздар қазір? Енді мысалы менің айтарым осы өзеннің жұмыстарын аяқтау керек. Өйткені жағалауды, иә? Иә, жағалау. Жағалау өзенді безендіріп, қаланың шетінен шығармай, жаңағы осы қаланың жаңағы осы сол жақ бетін су алуға ықтимал. Жақсы. Мен ойлаймын, осында жетпейді, қаланың ішінде шетелден келген адамдар сұрайды. Шығыс базар бар ма деп? Шығыс базар керек. Қазіргі заманымыз деген шығыс базар, чтобы жаңа қазақтың шығыс базары. Шығыс базары болу керек. Бірінші, екінші демалыс зона болу керек қаланың шетінде. Әйтпесе қала дұрыс қала емес. Алматыда бар, бізде жоқ, неге жоқ? Сол екі ойдам қажет. Ғимараттар керек, комплекс керек, кешен керек. Жақсы, хабарымыздың соңғы бөліміне келіп жеттік. Құрметті ағалар, данаға дау барма деп аталады соңғы бөліміміз. Енді бір сәт өздеріңізге аты таныс тұлғаның сөзін ортаға салатын боламын. Қазақтың тұңғыш сәулетшісі Төлеу Бәсенов 1937 жылы Кеңес одағы сәулетшілерінің бірінші съезінде баяндама жасапты. Онда былай деген екен. Сәулет өнерін құруда қазақ халқының өз көркем мұралары жоқ дегенді уағыздайтын шовинистерге де өзге халықтар жасаған әлемдік мәдениетті оқып үйренуден және меңгеруден бас тартып, ұлттық шектеушілікті уағыздайтын жершілдікке де батыл тойтарыс беру керек деген екен. Бұған не айтасыздар? Бұл енді 50 жыл бұрын айтылған сөз болса да, жаңағы бұған келісуге болады. Жартылай. Келіспейтін жеріңіз? Келіспейтін жеріңіз жаңағы енді қазіргі заман басқаша ғой. Бұл ақсақалымыз осы күнде өмір сүрсе, сөз басқаша болады. Баталдау болар еді. Сағындық аға, сіздің ойыңыз? Мен бұл кісіні өте сыйлаймын. Мен жаңа айтып отырмын, мен қазақтың стилімен істеп отырмын. Осы кісінің арқасында, ол кісінің кітаптарын
зерттеген Айша Бибі деген қазақтың сәулеттің қалай деді, ой өрнегі, сәулеттің ой өрнегі деп бірінші рет оп шығарды. Да, өзі барып өлшіп. Өзі өлшіп істеген. Соны мен таңғалдым. Осы кісіден үлгі алып, мен осы дамытып жүрім. Осы кісі мында бір рахмет. Талай ойды қозғадық, талай тоқтамға келдік. Алашқа айтар асыл сөздеріңіз таусылмасын, қазаққа қызмет ете беріңіздер. Аман болыңыздар. Рахмет. Осымен бүгінгі ой толғау тәмам. Аман сау болыңыздар.